Әлем 2040 жылы шоколадсыз қалуы мүмкін, мамандар осылай деп дабыл қағуда. Қазірдің өзінде кей африкалық және индонезиялық фермерлер какао бұршақтарын өсіруден бас тартып жатыр. Бұл бағаға қалай әсер етеді, осы және өзге де ақпараттар экономика топтамасында. Арма көрермен эфирде экономика, студияда мен Сүндет Оралбек. Ұлттық банк жаңа сақ стилдегі банкноттарды бірнеше жыл ішінде айналымға шығармақ. 5000 теңгелік ақша былтыр таныстырылған еді. Енді наурыз айында жаппай қолданысқа түседі. Жауаптылар алдымен тиісті жабдықтарды, банкоматтар мен терминалдарды дайындап, барлық өңірлерге жаңа купюраларды жеткізбек. Жаз мезгілінде 10000 теңгелік ақша айналымға түседі. Осылайша келер жылдың соңына дейін жаңа сериядағы банкноттар толығымен қолданысқа енеді. Ескі және жаңа купюраларды бір жыл қатар пайдалана аламыз. Ақш долларына сұраныс 20% азайған. Жыл басынан бері 190 миллиард теңгеге сатылды. Қазір ақша айырбастау пункттерінде көк қағаз 448-452 теңгеден саудаланып жатыр. Ал ресей рублінің орташа сараланған бағамы 4,189 теңге болды. Астанада көршел валютасы 4,175, 4,19 теңгеден сатылуда. Тәттіге тәбеті күшілерге тықыр таянат, шоколад тапшылығы туындайды. Тіпті какао ағашын өсіру тиімсіз болып барады деп даурығып жатқандар бар. Соңғы 40 жылда аумағы 40%-ке кеміген. Оған жаһандық климаттың өзгеруі себеп болған. Әлемдік какао экспортының 70% үлесі Гана мен Кот-дивуарға тиесілі. Егер бұл елдерде орташа ауа температурасы 2 градусқа көтерілсе, шоколад индустриясы тоқтауы мүмкін. Әлемдік сарапшылар биылдың өзінде тәттінің бағасы күрт қымбаттайтынын ескертті. Десе де өнім сұраныс азаяр емес. Өткен жылы құрамында какао мен шоколад бар 72800 тонна дайын өнім елімізге импортталған. Бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Өнімнің басым бөлігі Ресей мен Түркиядан келген. Дертке дауа іздеп дәріханаға барсақ, сөреде шетелдік тауарлар самсап тұрады. Препараттардың 70% импортқа тиесілі. Өткен жылы 1,7 миллиард долларға дәрі сатып алғанбыз. Мемлекет басшысының 2029 жылға дейін отандық өндірістің көлемін 50%-ға жеткізу керек деген тапсырмасы бар. Оның орындалмауына түрлі себеп барын министрдің өзі ашық айтты. Жалпы бірыңғай дистрибьютор тарапынан алынатын дәрі-дәрмектердің көлемі бірінші орында Қазақстан тұр. Негізі атауыменен санаған 60%-ға дейін бұл қазақстандық отандық өндірушілерден алынатын дәрі-дәрмектер, ал қаржылай қарағанда ол 31%-ды құрайды. Сондықтан екінші орында Германия тұр, 8%-бенен және де үшінші орында Үндістан тұр. Денсаулық саласында отандық үлес аз болғанымен кейбірін экспортқа шығарудамыз. Былтыр 17 миллион долларды құрайтын тауар шекарасы. Негізінен Пәкістан мен Ресейге шығарылған, бірақ оның тек 10% ғана дәрі-дәрмек, қалғаны медициналық құралдар мен түрлі бұйымдар. Мендегі бар ақпарат осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.